70 миллион 887 мың 354 тенге. Бұл Атырау қаласындағы азаматтарға атаулы әлеуметтік көмек негізінде тағайындалған қаржы көлемі. Айта кетейік, бұрындары елімізде кедейшілік шегі жан басына шаққандағы шекті мөлшері 14 849 тенге болса, биылдан бастап мұқтаждық шегі 20 789 тенгеге өсті. Елбасының тапсырмасынан соң жанданған мемлекеттік төлем кімге беріледі? Талабы қандай? Бұл сауалдарға әріптесім Шолпан Сисиналиева жауап іздеп көрді. Атырау қаласының тұрғыны Салтанат Кайкешова сәуірде құжат тапсырып, мемлекеттен атаулы әлеуметтік көмек алды. Султан, Перизат, Әлия мен Нұрмұхамбет есімді ұл-қыздың анасы қазір жұмыссыз. Оның төрт бірдей баласы әртүрлі диагноздармен емханада тізімде тұр. Сабақты да үйден оқиды. Жолдасы да мүгедектер тізімінде. Мемлекет көмегіне мұқтаж отбасы мамырда 200 мың теңгеге жуық қаржы алды. Балаларым ауырады, үйде оқиды. Жолдасым ауырады, мүгедектігі бар. Енді үкіметке, елбасына, бәріне қуаныштымын, рахмет айтам, көмегімді алып отырым, жылына бір рет 100 мың теңгемді алам, әлеуметтік көмекте 86 мың тағайындады, соны аламын, тағы басқа көмектер бар тарапынан, үкіметтің көмегінен көмектер алып отырым негізі, Нұротанна көмегі алам, басқа тағы. Сол жағдайыма қарап, көрсәбезден көмегімді алдым, әлеуметтігімді алдым. Мен резамын, балдарыма барынша үкімет көмектесіп атыр. Атырау қаласында салтанат секілді 4271 адам мемлекеттен атаулы әлеуметтік көмек алған. Елбасы тапсырмасына сай 2019 жылдың 1 сәуірінен бастап берілетін мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алу үшін әрбір қазақстандық құжат тапсыра алады. Бұрындары атаулы әлеуметтік көмек алу үшін 90-ына 350-ге жуық өтініш түссе, қазір бір айда 2500 арыз түскен. Қағида бойынша арыз 30 күнтізбелік күн ішінде қаралып жауап беріледі. Нұрлы Хабибаның айтуынша, тіпті отбасылық кіріс 1 миллион теңгеден асатын адамдар да құжат тапсырыпты. Алайда табыс көлемі жан басына шаққанда 20789 теңгеден асқан жағдайда база арқылы шектеу келеді. Жалпы мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек шартты, шартсыз деп екі түрде тағайындалады. Шартсыз деген ол жаңа асыраушысы жоқ әйелден баламен өзі, жаңағыдай ері немесе дүниеден өткен, немесе ажырасқан, немесе жаңағыдай жалғыз басты ана ретінде тіркелген отбасыларына жаңында 230 отбасына тағайындалды. Шартты деген отбасында қандай да бір жаңағыдай еңбекке қабілетті адам болса, ол жанұя мүшесі болса, ол шартты түрде тағайындалады атаулы әлеуметтік көмектің. Ол бүгінгі күні 556 отбасына тағайындалды. Олардың ішіндегі жаңа алушылар саны шартсызда 971 болса, шарттыда 3300. Барлығы 4271 адамға тағайындалды. Қойылатын басты талап, құжат тапсырушы Атырау қаласындағы мекенжайда тіркелуі тиіс. Сондай-ақ бұрындары құжат халыққа қызмет көрсету орталықтарында, яғни 5 жерден қабылданса, қазір Владимирский көшесі 23Б мекенжайындағы Атырау қалалық жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтардың хал-актілерін тіркеу бөлімінде ғана қабылданады. Сонымен қатар ауылдық округтерде де тапсыруға болады. Шолпан Сисиналиева, Айбек Ғалымов, Атырау арнасы.